Шығыс Қазақстанда соңғы бір аптада ауа температурасы күрт төмендеп кетті. Кей жерлерде тіптен 40 градусқа дейін аязбен қатар дүлей соққан боранның кесірінен 152 адам қар құрсауынан құтқарылған. Әсіресе омбы Майқапшағай автожолында 38 автокөлік жолда қалған. Жыл басынан бері дәл осы аумақта 116 жолаушыға көмек көрсетіліп, 74 техника басып қалған қардан шығарылды. Жалпы қытымыр аязда жол азабын тартып құтқарылған жолаушылардың ішінде 30-дан астам бала болған. Абырой болғанда олардың барлығы дін аман. Енді бүгінгі бәрі жолдар ашық. Енді аяз ба, аяз, жел жолдарда бар, бірақ техника жолда бәрі тазалып тұр. Күнде шығады 70-80 техника единиц, қысқа техника қар тазалайтын патрулирование бар.